Педагогтерді аттестаттаудың жаңа ережесі. Педагогтерді аттестаттау екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең педагогтердің білімін бағалау, екінші кезең педагогтердің портфолиосы. Кімдер тест тапсырады? Педагог-модератор, педагог-сарапшы санаты үміткерлері тест тапсырады. 30 жылдан еңбек өтілі жоғары педагогтер тест тапсырмайды. Портфолио міндетті түрде тапсырылады. Портфолио 12-ші қосымша бойынша жиналады. Ұлттық платформа. 2024 жылы 42 айынан бастап педагогтың үздіксіз кәсіби дамуының ұлттық платформасы ашылады. Шекті бал. Пәндік тапсырмалар 100 тапсырмадан тұрады. Педагог-модератор үшін шекті бал 60%, педагог-сарапшы үшін 70%. Көрсеткіштердің бағалануы 6 көрсеткіш бойынша жүреді. Білім беру сапасын қамтамасыз етудің тиімділігі, оқыту сапасы, білім алушылардың жетістіктері, педагогтердің жетістіктері, тәжірибе тарату және кәсіби және педагогикалық біліктілікті арттыру.